Aralmış'ta İslam Akbaratlık Ağartu Parakşası osunladı. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Peygamber oğan Allah'ın iyiliği men selamı olsun, ömrinden dersler toplaması. Ustaz Nursultan Ismağanbetulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullahi Rabbil Alemin. Salatan ve selamun alel mab'uthil emin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd, esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür kezeğindeki peygamberliktin 16. yılı, hicretin 3. yılı bolgan tarihtagi en ağır kezeng. Бұл Ухуд шайқасы кезеңі ары қарай жалғастырамыз. Өткенде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның өлді деген хабарын есіткеннен кейін сахабалардың барлығы есіңгіреп, үш топқа бөлінді дедік. Біреуі Пайғамбар өлген болса не істейміз онда соғысып деді. Сөйтіп Мәдинаға қарай кетті. Біреуі соғысамыз соңына дейін деді. Біреуі мүшриктерге араласып кетті. Сол мүшриктерге араласқандардың ішінде Хузайфа ибнул Яман деген атақты сахаба бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның сыр сандығы деп аталған. Бүкіл мунафықтарды және қиямет қайымға қатысты қияметтің үлкен белгілері, кіші белгілері соның барлығын ең қатты білетін сахаба Хузайфа ибнул Яман деген кісінің сахабаның әкесі Яманды сахабалар өлтіріп алатшы. Жаңа бір-біріне араласып кеткен кезде байқамай мүшрик екен деп өлтіріп алады. Сонымен соғыс біткеннен кейін оның құнын төлейді жаңа өлтіріп алған сахабалар. Сол құнын төлеген кезінде айтады, бұл құнның маған керегі жоқ. Негізінде мен сендерді кешірдім дейді Хузайфа айтады. Әкесін өлтірген сахабаларды мен сендерді кешірдім. Бірақ мына құнды Алла жолында садақа қылып жіберіңдер деп айтты дейді. Адамның құны 100 тиема, сол 100 тиені алды да Алла жолында Хузайфа ибнул Яманның әкесінің атынан садақа қылып жіберген екен. Міне осындай бір қателікке, осындай бір аласапыран кезеңге түсіп қалды сахабалар. Сөйтіп Пайғамбар салсам, әй мұсылмандар, әй мұсылмандар деп айқайлап атыр жан жаққа. Менің жаныма топтасыңдар, менің жаныма топтасыңдар деп. Сонда келген айттық жаңағы 9 сахаба болды қасында. Солардың 7-і ансарлық, 2-і мұхажирлік сахаба. 2-і со Саад ибн Аби Ваққас пен Талха ибн Убайдулла. Бұл 2-і де тірі күнде жәннатпен сүйіншіленген сахабалар. Ана 7-і бірінен соң бірі Пайғамбар салсам құтқарамыз деп 7-і бірдей өліп кетеді. Сонда Талха ибн Убайдулла сол жерде Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямды құтқарам деп соқсат 11 жерден қылыш деді. 11 жерден қылыш деді. Садақты барлығын қосқан кезде 39 жерден жараланған екен. Үстіне кірген садақтар бар, қылыш бар, жаңағы қышақтың тиген жерлері бар, найзамен ұрған жерлері бар. Соның барлығы есептелген кезде 39 жерден Талха ибн Убайдулла радиаллаһу анху жараланған екен. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям Талхаға қатты риза болбайды дейді ғой. Егер де кімде кім жердің бетінде тірі жүрген шахидті көру керек болатын болса, мына Талха ибн Убайдуллаға қарасын дейді. Осындай жан пида еткен шахид, тірі шахид бұл Талха ибн Убайдулла деп айтқан екен. Сонда Талха радиаллаһу анхудың қылыштасып атқан кезде қылыш екі саусағына тиген да, мына екі саусағы түсіп қалған. Бұл мына үш саусақпен қалып қойған. Кішкентай саусағымен және ортаңғы және бас бармағымен қалып қойған. Бірақ осы үш саусақпен өмірден өткенге дейін соғысты дейді. Жаңа мына екі саусағы жоқ болса да, қылышты үш саусақпен ұстап соғысқан дейді Талха ибн Убайдулла. Сондай бір ерен ерлік көрсетілген бұл кісінің тарапынан. Тіпті Абу Бакр радиаллаһу анху айтады екен. Енді сахабалар жиналып қалып, Ухуд соғысы жайлы әңгімелесетін болса, ол сендердің күндерің емес деп айтады екен да сахабаларға. Сендердің күн, ол Талханың күні деп айтады екен. Ол Талха ибн Убайдулланың күні негізгі күн деп айтады екен да. Себебі сол күні Талха ибн Убайдулла сияқты жаңағы ерен ерлік көрсеткен адамдар кемде кем екен. Енді Талха ибн Убайдулланың жанында жаңағы Саад ибн Аби Ваққас бар. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям мінекей мына жерде, міне қысылтаяң осы жерде болып жатыр, қиналып жатқан кездер. Сөйтіп Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям жайлап мына таудың, Ухуд тауының үстіне қарай мініп бара жатыр. Мінейін десе жаңа үстіне екі қабат сауыт киіп алған. Кеше айттық қой, Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям екі қабат сауыт киіп алған. Сол екі қабат сауыттан анау көтеріле алмайды. Сонда жаңа өзі өлейін деп жатқан 39 жерден жараланған Талха ибн Убайдулла иығымен Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямды көтеріп жаңа таудың үстіне шығарды дейді ғой. Ей Талха, саған жәннат уәжіп болды деп айтқан екен Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям. Ей Талха, саған жәннат уәжіп болды деп айтқан екен. Сол Талха радиаллаһу анху төбеге қарай көтеріп шығарды. Саад ибн Абу Ваққастың артында тұр Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям. Артында тұр.
Sa'd ibn Waqqas aytat: "Ey Sa'd, fidaka abi ve ummi, aki şişim senin yolunda kurban bolsun. At Sa'd" dep aytar eken. Aki şişim senin yolunda kurban, at Sa'd. Sonda Sa'd ibn Waqqas atat deyt. Mına jaqtan da qısbaq qalıp atır. Halid ibn Walid pen İkrima mına jaqtan da müşrikler qısbaq qalıp atır. Soñında bolmadı qoy. Ekeu jañağı ekeuinen de küçtü bolıp müşrikler kirip keldi o Halid ibn Walid bastağan. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de İbn Qami'a degen kişi ıyığınan orattı nemen. Kılışımen en bar kattı soqqısımen ıyığınan orğan kezde Peygamber sanın iki sağıtınan öte almay qalat jaña soqqı. Negizi ıyığın şolp türetin närse bu, biraq iki sağıt bilgende kiydi de Peygamber. Iyığınan orğan, sonda Peygamber sanın ıyığın ustap qulat deyt. Bir jarım ay, iki ayğa joq Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sol ıyığın köter almağan eken jaña soqqının kattılığının. Sonmen jañağı Sa'd ibn Waqqas aytıp atır, "At Sa'd, at" dep. Сол Саад ибн Аби Ваккастың бауыры Утба ибн Аби Ваккас деген бар. Сол Утба ибн Аби Ваккас келіп Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның жағынан таспен ұрған ғой. Жағынан таспен ұрған кезде екі астың ғана тісісіп кеткен Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Соны мен Абдулла ибн Шихаб аз-Зухри деген кісі келіп, ол Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды жаңағы таспен басынан ұрған. Анже сахаба жоқ басқа қорғайтын екеуін. Басынан таспынан басы жарылады Пайғамбар, маңдай жарылып кетеді. Бет ауыз қараған. Қайтадан жа Ибн Қамия бар ғой. Пайғамбар сам тұрғанын көреді де қылышпен беттен ұрады ғой. Жаңағы киген дулығасын Пайғамбар самның мына екі тісі бетін ішін тік кіріп кетеді темір жаңағы. Қиылып кіріп кетеді да. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жаңағы жерден құлап бара жатқан кезінде Абу Амир деген кеше өткенде айттым, пасық діндар деген атақталған. Сол Абу Амир келіп Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды неге қарай итерлер лақтырады ғой жаңағы. Шұңқыр бір тас-тас Охот тауының жанына барсаңыздар көресіздер. Өңшең тас ана жердің бар. Сол тасқа қарай Пайғамбар самды итеріп лақтырады жаңағы. Абу Амир деген кісі. Сонда Пайғамбар сам тізесімен түседі тастың үстіне. Тізесі жарылып кетеді. Қараңыз. Сау жері қалған жоқ Пайғамбар самның. Біраз жерін істеді. Қан жоса болып атыр. Сонда Пайғамбар сам не деді? Бар даусымен: "Ей мұсылмандар, қайдасыңдар?" деді. Сол кезде Абу Бакр радиаллаһу анху ұйтқыған желдей жанына ұшып келдім дейді Алла елшісінің жанына. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жанына келдім. Менің кейін Абубайда Амр ибн аль-Жаррах келді дейді. Одан кейін Омар келді дейді. Осылайша 30 сахаба жиналып қалдық дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды сол жерде құтқардық дейді. Сонда Абу Бакр радиаллаһу анху келіп жаңағы бетіне кіріп кеткен Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның темірін алғысы келеді. Сонда Абубайда Амр ибн аль-Жаррах айтады: "Э, Абу Бакр, тиіспеш" дейді. Мен бұны алайыншы мен бұл жаңағы Пайғамбарсам бетіндегі нәрсені. Оны қолмен алып ауыртасың қазір сен дейді. Сөйтіп Абубайдар жаңағы радиаллаһу анху бетіндегі Пайғамбарсамның та дулығаның нелерін, темірлерін тісімен тартады жайлап, тісімен суырылуға жақын қалған кезде астыңғы немесе үстіңгі күрек тісі сынып кетеді дейді. Бір күрек тісі пақ етіп шығып кетеді темірмен бірге. Бірақ сонымен бірге темірді алып шығады. Сонымен екінші темір, бетіндегі екінші қадалған темірді де екінші күректісімен тартады. Сонда тағы да екінші күректіс, екі күректісінен де айырылып қалды дейді. Соғыс біткеннен кейін енді бәрі біткеннен кейін әңгіме болады ғой. Сонда Пайғамбар сам айтады дейді, кетіктердің ең әдемісі Абу Убайда ибн Жаррах деп айтады екен да. Сол кетіктердің ең әдемісі сол кісі болған екен. Сол мына екі тісінен айырылып қалған, астыңғы деген риуаят бар, үстіңгі деген де риуаят бар. Со Абу Байда ибн Жаррах, Алла одан разы болсын, Пайғамбар салса мақтаған тірі күнде жәннатпен сүйіншіленген сахабаның біреуі, әрбір үмметтің сенімдісі бар дейді Пайғамбар сам айтады. Менің үмметімнің ең сенімді адамы ол Абу Байда Амр ибн аль-Жаррах деп айтқан екен. Менің үмметімнің ең сенімді адам. Зекет жинайтын кезде, садақа жинайтын кезде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям осы кім жіберетін болған? Абу Байда Амр ибн аль-Жаррахты жіберетін болған. Шамдағы Византия империясын құлатқан осы кісі кім еді? Абу Байда Амр ибн аль-Жаррах еді. Және Шамдағы Палестинадағы Амвас деген оба ауруына шалдығып, сол Палестина мен Иорданияның шекарасында қазіргі күні қабірі әлі күнге дейін бар, сол жерде дүние салған бұл кісі. Е, Алла ол кісіден разы болсын. Сонда Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жаңағы ненің ішінде құлап атқан кезде не деп айтты дейді? Е, Алла деп айтады екен. Е, Алла, бұлар білмей жатыр, өздерінің пайғамбарларын өздері ұрып жатыр дейді. Бұларды кешір деп айтады аңыра. А оның орнында басқа адам болса не дейді?
өлтір бұларды деп айтады. А пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям рахым пайғамбар, я Алла, бұлар білмей жатыр. Бұлар өздерінің пайғамбарларын сабап ұрып жатыр. Я Алла, бұларды кешір. Я Алла, бұларды кешір деп пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қатты дұға қылған екен. Сол жаңағы ибн Қамия деген оңбаған Абдулла ибн Қамия деген кісі ғой. Сол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жағы иығынан ұрған, бетінен ұрған қылышпенше. Соғыс біткеннен кейін Меккеге қайтады ғой. Меккеде қой бағып жүрген кезде өзінің текесі қыздың басын мүйізімен ұрып өзін лақтырып жібереді ғой. Қыздың басында малдарын қарап отқан кезде өзінің бағып жүрген текелерін біреу келіп мүйізімен артынан келіп ұрады, соғады. Сонда анау жерге домалайды дейді. Жерге жетем дегенше парша-парша болып не істеп кеткен дейді. Ибн Қамия шашырап кеткен дейді. Денесін бөлшектеп қалған. Жинап-жинап, әр жерден жинап алған, қолын, басын, аяғын әр жерден жинап алған. Міне Алланың пайғамбарына дұшпан болған адамдардың ақыры осындай болған екен. Осылайша жаңағы жерге пайғамбар саласамның жанында соғысып жатқандардың біреуі Умму Аммара деген әйел кісі болған. Бұл енді сол жерде жүрген бірең-сараң соғысып жүрген әйелдердің біреуі сол. Әйелдердің көбі соғысып жүрген жоқ, су тасып жүр негізі. Айша анамыз, Фатима, пайғамбар саламның қызы, тағы Умму Сүлейм, тағы кім, тағы бірнеше әйелдер су тасып жүр сахабаларға. Өлейін деп жатқан сахабалардың аузына келіп меспен су құяды екен. А мынау әйел Умму Аммара, бұл соғысып жүр дейді ішінде. Жаңағы 30 адамның ішінде бұл да бар дейді пайғамбар саламды қорғап жүрген. Сол пайғамбарды сен ұрдың деп Ибн Қамияның арқасынан келіп иығының тұсынан қылышпен ұрады ғой Умму Аммара. Радиаллаху анху, әйел адам ғой. Бірақ оған ештеңе батпайды да, бұл сөйтсек Ибн Қамияда екіні киіп алған екен сауыт. Сөйтіп өзін ұрады ананы. Өзін ұрған кезде ұшып түседі, үстіне 12 жерден тағы ұрады жаңағы оңбаған. Сонда жаңа бір соғыста 12 жерден жарақат алған жаңа Умму Аммара, бірақ өлмеген. Бұл әйел сондай бір шахидтікке ғашық әйел болады да, пайғамбар сасам ертең алда тағы бірнеше жорықтар бар ғой, солардың бәріне қатысады ғой әйел. Одан кейін Абу Бәкірдің кезіндегі жорықтарға қатысады. Бір қолы шабылып қалады бұның ше. Баласы да шахид болады, өзінің жа бір қол кетіп қалады. Сонда да соғысады бұл әйел адам. Сондай бір керемет ерлік көрсеткен сахаба әйел екен. Иә. Сөйтіп, жаңағы пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның жанындағы сахабалардың ерен ерліктерін тағы бір айтатын болсақ, бұл Абу Талха деген сахаба бар. Абу Талха Аль-Ансари. Анас ибн Малик деген сахабаның өгей әкесі. Сол жаңа қысыл таяң болып атқан кезде, жан жақтан қысылып атқан кезде пайғамбар салсам Абу Талхаға несін беріп жіберген ғой. Садағын беріп жіберген. Ей Абу Талха ат дейді. Бұл ең қатты мергендердің біреуі Мединада. Сонда атып жатып, жаңағы не таусылып қалады дейді. Қорамсақта жебе таусылып қалады дейді. Сонда пайғамбар салсам анау кетіп бара жатқан бір сахашып бара жатқан біреу болса, соң ей жебең тастап кет деп айтады екен да. Жебесін анау лақтырып кетеді дейді. Сонымен соның жебесін алып атады дейді. Ей Абу Талха ат ат деп айтады екен да. Пайғамбар сам өзі артынан бүйтіп қарап тұрады екен да. Алдына шықса, жа Абу Талха басынан бүйтіп идіреді дейді. Алланың елшісі бұқ-бұққа оқ тиеді сізге деп айтады екен да. Оқ сізге дегенше маған тисін деп айтады. Сонда Абу Талханың атқан оғына қарама-қарсы ана жақтан жаңбыр жауады ғой. Жебемен жаңбыр жауады. Сол жебемен жаңбырды күтіп алған кім? Атақты ұлы сахаба Абу Дуджана. Кешегі пайғамбар саламның қылышын алған Абу Дуджана бар ғой, қызыл орамал, қызыл сәлде тағар. Сол сахаба жаңағы төсін арқасын тосады дейді, оқ келе жатса пайғамбар салам былай қорғаған ысқыны ғой енді. Сонда бұл кісінің үстінде не дейді? Жебе кірмеген жер қалған жоқ дейді, бірақ өлген жоқ дейді. 40 жыл соғыс болса да ажалы келген өледі деген осы. Сол жерден жаңағы тірі шықты дейді. Тіпті Саад ибн Абу Уаққас сол қысылтаяң уақыт болып жатқан кезде мен екі бір дәу адамды көрдім дейді, ақ киген. Олар да пайғамбар саласамды қорғап тұрды дейді да. Жаңағы тісі жарылып беті қараған болып жатқан кезде сонда сөйтсем ол Жәбірейіл мен Микаил екен деп айтты дейді Саад ибн Абу Уаққас. Енді пайғамбар саламның қасында қалып қойған сахабалардың біреуі ғой. Сол кезде жаңағы Жәбірейіл мен Микаил алейхиссаламда пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды қорғауға келген екен. Енді жаңағы пайғамбар саламның аузынан ұрған Абу Бакр Саад ибн Абу Уаққастың бауыры Отбаны қатты бір ашумен келіп Хатиб ибн Аби Балтаа деген бір ұлы сахаба бар. Сол кісі келіп Отбаны өлтіреді ғой. Жаңағы пайғамбар саламның аузынан таспен ұрған кісіні өлтіреді. Сөйтіп қылышын да атын да емденіп алады.
Енді бұл Хатиб ибн Аби Балтаға деген Бадрге қатысқан, Охотқа қатысқан өте бір керемет сахаба, бірақ ертең алдағы сабақтарда өтеміз, бір қателікке боялдырып қояды бұл ше. Бір қателікке боялдырып қояды. Сол келген кезде әдей айтып кетіп жатым, түртіп қойыңыздар деп. Хатиб ибн Аби Балтаға деген кезде естеріңізге салам, иншалла бір пайғамбарсаның сырын ашық қояды бұл кісі. Бірақ енді жамандық ниет емес, жақсылық ниетпен істеп атырмын деп ойлайды, бірақ мұсылмандарға ол нәрсе не болады? Қарама қайшы әрекет болып есептеледі. Сол уақыт келген кезде айтамыз иншалла. Сол Хатиб ибн Аби Балтаға Алла оған разы болсын, міне пайғамбарсамды қинаған кісіні өз қолымен өлтірді. Және сол күні болған тағы бір оқиғалардан Қатада деген радиаллаһу анху жаңағы садақпен мерген сахаба болған. Садақпен келгеннің барын жайпап атқан. Сол кісінің ана дулығасына қатты қылыш қатты тиетті. Қылыш қатты деген кезде бір көзі шығып кеткен екен. Жа, Қатаданың радиалан. Бір көзі неден шығып кеткен дейді? Ұясынан шығып кеткен, салбырап тұр дейді. Сөйтіп пайғамбарсының алдына көзі салбырап жүгіріп кетті дейді. Садақат отқан адам ғой. Сонда пайғамбар салсын не деді? Бисмилла деп көзін қайтадан орнына тықты дейді та бүйтіп. Бұл мұғжизасы ғой пайғамбарсының. Сонда жаңа Қатада айтады ғой. Мен мына көзім, мына көзімнен қатты көретін болып кетті дейді. Жерге салбырап түскен көзім бар ғой. Мына баяғы сау көзімнен де қатты көретін болып кетті дейді. Ана Бәдірдегі Укашаға шыбықты беріп бар соғыс деген сияқты болды ғой мына жерде. Бәдірде де шыбықты беріп соғысты ғой, қылыш болып кетті ғой сілкеген кезде. Міне дәл сондай пайғамбарымыздың мұғжизасы жаңа көзді алып бүйтіп орнына тыққан кезде Қатада радиаллаһу анху сондай бір жаңағы көзі қатты көретін қайтадан соғысқа кіріп кеткен кісілерден айналды дейді. Енді Абу Саид Аль-Худри деген сахаба болған, сол кісінің әкесі Мәлік ибн Синан деген сахаба бар. Бұл енді кеше айттық, Мәлік ибн Синан ана мұнафықтарға айтты ғой, кетем десеңдер кетіңдер деді ғой. Алла сенің сендерге және Алланың пайғамбары сендерге мұқтаж емес деді. Сол кісі пайғамбар салсам жаңа бетінен ағып жатқан қанды кіріп кеткен кезде бетінен қан тоқтамай жатыр. Сол ағып жатқан қанды келіп аузымен қан сорып түкіріп тастап жатыр екен да қайта-қайта. Бұндайға негізі сахабалар енді бізге сәл біртүрлі не қылып жатқан шығар. Сахабалар бар ғой, пайғамбар саласының түкірігін жерге түсірмейтін маған ғой. Керек десең қанын үстіне жағып алатын маған сондай берекелі адам ғой пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам. Енді біздің ақылға сәл тура келмеуі мүмкін, қалай-қалай болып кетті мынау деген сияқты. Сол жаңағы сахаба Мәлік ибн Синан пайғамбарсам бетіндегі қандарын сорып түкіріп тастап жатқан кезде пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтты дейді, кімде кім жәннаттық тірі адамды көргісі келсе, міне Мәлік ибн Синанға қарасын деп айтты дейді. Оның несін айтып жатыр? Бетіндегі қанын сорғанын айтып жатыр ма? Жоқ. Бұның пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға деген махаббатын айтып жатыр. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға деген махаббаты адамды қаққа апарады, ертең қиямет күні жәннатқа апарады. Егер де Алланы жақсы көремін десеңдер, пайғамбарға ілесіңдер. Және пайғамбарды жақсы көріңдер. Пайғамбар жақсы көру арқылы қайқа апарады, Алланың махаббатына алып барады ол нәрсе. Міне осылайша осындай ерен ерліктер сахабалар танытып жатты. Енді Алланың қалауымен жаңағы сол жердегі сахабалар жиналып ауызбіршілікпен топтасып жаңа шахид болған Мұсаб ибн Умайрдың несі жерде жатыр ғой, туы жерде құлап қалған мұсылмандардың туы. Сол туды келіп Али ибн Абу Талиб келіп көтерді. Сол ту көтерілген кезде мұсылмандардың да рухы сонымен бірге көтерілді дейді. Мұсылмандар қайтадан бір жаңа күшке енді де Алидің туының жанында топтасты. Сөйтіп қайтадан соғысқа кірді. Қайтадан соғысқа кіріп жаңағы мүшриктер айқайлап жүр дейді. Егер Мұхаммед құтылса, онда менің өмірім харам ары қарай өмір сүру. Мана жақтан тағы бір оқиға. Мұхаммед тірі қалса, біздің өмір сүруіміз харам бұдан былай деп жаңағы мүшриктердің барлығы айқайлап жүр дейді. Бірақ олардың сөздері ештеңе шешпейді ғой. Сол бір мүшрик, Осман ибн Абдулла деген мүшрик болу керек. Мұхаммед қайда деп жүгіріп жүр дейді жаңа. Қоршап алған мұсылман Мұхаммед қайда? А пайғамбарсам мұның алдында тұр дейді. Алдында тұр дейді. Мұхаммед қайда, оны өлтіру керек. Одан кейінгі өмір харам бізге, ол тірі қалатын болса деп қылышын жалаңдатып жүгіріп жүр екен. Сөйтіп ана қасындағылар айтады ғой, алдыңда тұрған жоқ па дейсіз? Мен соны көрген жоқпын ғой енді деп айтады дейді. Сонда Аллах тағала оның көзінен не қылған екен? Таса қылған екен. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламды. Осылайша пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам өміріндегі жалғыз бір адам бар, өлтіріп алған. Ол Убай ибн Халаф деген кісі.
Übey ibn Halaf bol Mekke'de Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem'de negizi İslam'da kabıldagan. Ya Muhammed üyden kelip tamak jekpet dep aytatçı. Süytip Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem aytat, "Men İslam'da kabıldamagan adamnın jağı dastarxanından dam tatpayım" deyt Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Sellem. Yani o soyulgan mal dursa emes onun üyindegi. Putqa arnap soyulgan maldan dam tatpayım deyt. Qaşan sen İslam'da kabıldasan sol kezde baram deyt. "La ilahe illallah Muhammed Rasul" dep ayt. Сол кезде мен барып үйіне тамақтанам дейді ғой. Сол мен жаңа айтады ғой Убай ибн Халаф. Ла илаха илля Мухаммад расул деп. Пайғамбар сам үйіне келеді, жаңа сөзді айтады. Сол мен тамақ ішеді, не қылады? Сөйтіп кетеді Пайғамбар саласынан. Екеуі күшті араласқан кезінде. Сонда Умайя ибн Халаф деген бауыры келеді Убайдың. "Сен шынымен де Мухаммедтің дініне кіріп кеттің ба?" деп әңгіме айтады ғой келіп. "Жоқ, тамақ ішу үшін айтқанмын мен" дейді. "Негізі мен өзім дінден" деп қайтадан не істейді? Жарты сағаттың ішінде қайтадан діннен шығып кетеді. Allah Ta'ala жаңағы Құран Кәрімде осы кісінің оқиғасын айтады Убай. "Ай, әттеген ай, пәленшенің сөзін тыңдамай қойғанымда ғой" деп айтады екен да. "Қараш енді не мынау жағдайым" деп айтады екен. Көрдіңіз ба? Енді сол осы аяттың тәпсірінде айтады ғой, адам өзінің достарын дұрыс таңдау керек дейді да. Егер сенің досың сондайға қарай алып баратын болса, күпірлікке қарай, күнәға қарай апаратын болса, онда не? Ол сені өкінішке апаратын дос болады дейді. Ал егер иманға қарай, жақсылыққа қарай апаратын дос болса, ол сені қуанышқа апаратын дос болады. Сол Убай ибн Халаф бір күні Пайғамбар сам жаңа дастархандас болды, нормально ғой, бәрі кетті. Сонымен келіп тұр дейді ғой, атын алып келіп тұр дейді, асыл тұқымды. "Мен Мұхаммед мына атқа жүгері беріп жатырмын" деп айтады дейді. Ең қымбат жүгерінің масағы жаңа несі қымбат қой да. Жаңағы сосына келіп, "Мен осыны сондаймен тамақтандырып жатырмын" дейді ғой. "Неге жайшама?" "Осы атпен сені өлтіремін" дейді. Сол атпен келіп тұр ғой мынау. Сол атпен келіп тұр. Сонда Пайғамбар сам оған айтқан екен да, "Ей, Убай, бәлкім мен сені өлтіретін шығармын" деп айтқан екен. "Қайдан білесің сен? Мен сені өлтіретін шығармын." Сол Убай ибн Халаф міне Ухуд шайқасы күні келіп тұр ғой Пайғамбар жаңа атпен. Асыл тұқымды атпен. Пайғамбар сасын былай қашса былай, былай қашса былай алдынан шыға береді. Сөйтіп жерде жатқан жаңа бір өліп қалған мүшриктің найзасын алып алады Пайғамбар сасын қорғану үшін. Анау жаңа қылышын сілмей берген кезде қылышын қолынан ұрады да нені сілке жібереді ғой жаңа найзаны. Найза кішкентай тырнақтың ұшындай ғана несі тамағына тек кетеді дейді мынадай болып. Ана жерде не қан атқыламайды дейді. Андай үйіп қалған сияқты болып қан мына жерде үйіліп жатыр дейді да былай. Кішкентай тырнақтай тек кеткен найзаның несі. Анау атынан домалап түсті де мүшіріктердің қосынына қарай қашты дейді былай қарай. Ойбайлап боздай береді дейді. Қойшы кіп кішкентай жер ғой анау. Жаңағы қасындағылар айтады да, "Мынау осыған да ойбайлап жатсың ба" дейді да. "Ойбай, мені Мұхаммед өлтірді, өлтірді" деп боздап жүр дейді анау ше, бір жаңағы түйе сияқты. "Ол мені ұрмақ түгіл" дейді. "Тфу" деп түкір жіберсе де мен өліп қалатын едім дейді да. Өйткені ол баяғыда маған айтқан Меккеде, "Сен емес, мен сені өлтіретін шығармын, қайдан білесің" деп. Көрдіңіз ба? Сол Убай ибн Халаф шынымен де жаңағы мына жаққа барып жатып шықпай қалды дейді жаңағы. Қосынға барып жатты да шықпай қалды мүшриктердің. Ойбайлап боздап жатыр, боздап жатыр. Енді жаңағы соғыс біткеннен кейін елдеріне қарай кетіп бара жатыр ғой, Мәдинадан Меккеге қарай. Жолда Сафра деген ауылға жетеді. Сол ауылға жеткен кезде бұрынғыдан да қатты боздайды дейді да. Сонда айтады дейді, "Ей, қойсайшы енді бұл мынау ауыратын жара емес қой мынау" десе, сонда айтады екен, "Егер де мына мен бір жарамды" дейді, "түгел бір елдің халқына тастап бөліп тастайтын болса" дейді, аңғыра. "Бөліп тастайтын болса шыдай алмайды" дейді, ойбайлайды олар дейді. "Бірақ барлығының ауруын бірі маған беріп қойған сияқты болып тұр" дейді да. Қорлап өлу ғой енді былайша айтқанда, қор болып өлу. Пайғамбар сасамды өлтіремін деп келді, бірақ соңы өкінішпен аяқтады. Сөйтіп боздап боздап жаңа Сафра деген жерген кезде жүрегі жарылып сонымен аурудан өлді дейді, жаңағы айқайлап айқайлап. Осылайша мүшриктер жаңағы соңғы шабуылына кірісті ғой. Ана жерде сахабалар топтасты, бұлар енді қатты күші жетпейді. Бір кезде Омар келді, жаңағы Омар адам. Халид ибн Валид мына жақтан Абу Суфиян екеуі келіп таудың үстіне қарай шығып, әрі бері Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямды өлтіргісі келмеді, бірақ Омар радиаллаһу анху ешқайсысын жақындатпады дейді қасына. Сөйтіп Пайғамбар саллам оны көрген кезде, "Әй Саад, тағы да ат" деп айтады екен. "Әй Саад, Алланың елшісі, оқ жоқ" деп айтады екен. "Оқ жоқ, жебе жоқ." Сонда Пайғамбар саллам бір жебені не істеді дейді? Бір жебені алды да қорамсағына салып жіберді дейді. "Ана жебені алам, бір түйір жебе" дейді да. "Алам" дейді. "Атам" дейді. "Қорамсаққа қарай қолымды бүйтсем болды ішінен, жебе шығады" дейді. "Алам, қайтадан атам" дейді. "Анау таусылмайды" дейді. "Сол жебені орап алып қойдым" дейді Сағат ибн Абу Уаққас айтады. Өмір бойы алып қойғанда ана Пайғамбар саллам дүниеден өткеннен кейін пәленбай жыл өмір сүреді.
Бул өлгөндөн кийин де балдар аны алып койган экен. Бирок энди азыр каякта экен билбейм ал жебен. Сол жаңагы атадан балага мирас болуп, жаңагы берекелүү пайгамбарсанын мукжиза деген жебеси сол Саат ибн Абу Аккаста калган экен да. Өстүп пайгамбар саллаллаху алейхи саламды сахабалар бар жан тандер менен Охот күнү коргап чыкты. Сол күнү жаннаттык болгон адамдар айтылды. Сол күнү тозактык болгон адамдар да айтылды. Жаңагы Müslümanlar men birge soğuşup jürüp tozakka ketken adamlar turalda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Endi mına jerde kızu soğuş bolup atır koy. Mına jaqtan jaña jarıktık ayel bar go 15 ayel dertip keldi go bular. Sol 15 ayel ölüp kalgan Müslümanlardın kulaktarın, morundarın, yerinden sausaktarın, bawırların ішін тіліп бауырларын ақтарып, бүйрек бауыр асқазандарын ақтарып алып, және еркектік мүшелерін кесіп алып не істеді дейді? Мойындарына алқа қып тағып жүрді дейді. Солардың басында жүрген кім? Хинт бинт Утба. Абу Суфьянның әйелі Хинт. Енді бұл кісі кейін исламды қабылдайды ғой енді. Бірақ енді қателігі бір сол жаңа Хамзаны келіп не істеген дейді? Ішін тіліп бауырын алған. Бұл баста оның әкесін, ағасын, інісін бәрін өлтіріп тастады ғой Хамза жекпе-жекте. Son bağırın alıp, jim deyip geldi o soğuska. Şimdi ben de bağırın tülüp aldı Hamza'nın. Bağırın tülüp alıp, jolup aldı da, ağızdan tistip, şaynatta bırak, jut almayın, tükürp sat deyip. Karanız Hamza, sonday bir Allah'ın arıstanı deyip atak kayıp olan Hamza, parça parça çıkıp atır. Kulağı yok, ya mırın yok, ya yerin yok, bağır da yok. İş kurusunun bəyərin, əyildir jağağı axtarıp tıstağın. Olsun dayın istegin, temsil deyip bunu jağağı ойларына келген нәрселерінің барлығын жасаған екен. Енді осыдан кейін пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям жаңағы бетіндегі қан тоқтамағаннан кейін Айша анамыз бен Умму Сулайм дейтін сахаба әйел су тасыды. Оған Фатима анамыз да қосылып меспен су тасыды. Сөйтіп Али радиллаһу анху Фатима су құйса, Али радиллаһу анху пайғамбардың бетін жуады екен да. Бетін жуа деген. Бірақ ана суды ішейін десе, бір иісті пайғамбарсам шөлдеп тұр, бірақ бір иіс шығады екен да судан. Сонымен іше алмаймын бұл суды деп айтады. Бірақ пайғамбарсам бетін жуады қайта-қайта. Бетіндегі қан тоқтамай атады. Сонда Фатима анамыз не істейді? Киізді өртейді де, бетіне бас жібереді жаңа киізді. Сөйтіп қанын тоқтатады. Бұрын қанды сөйтіп тоқтатқан, ұйот, бұрынғы ұйот ғой. Сонымен Мухаммад ибн Маслама жаңа пайғамбар салсам агенті. Сол жүгіріп кетті дейді су іздеп. Барып та білмеймін қақтан тауып алып келген сахабалар айтады барып су тауып алып келді дейді пайғамбар салам суды ішкеннен кейін қайтадан не істеді қайтадан бір жаңа бойына күш қуат келгендей бір әсер алдық дейді сонымен пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям осылай болып жатыр жаңағы сахабалар қасында жиналып жатыр мына жақтан мүшриктер еш нәрсе істей алмағаннан кейін мәйіттерге қарайды ғой өліктерге қараса көбін біз өлтіріппіз дейді да көбін біз өлтіріппіз қайта берсек болады екен дейді ғой қайта берсек болады екен дейді да Абу Суфьян болды бәрін шегініңдер артқа қайтамыз дейді. Абу Суфьян өзі тұр мына жерде. Жартасқа қарап тұр, түсіп кет. Араларыңда Мухаммад бар ма деп айтады дейді. Пайғамбарсам ешқайсың жауап бермеңдер дейді. Араларында Ибн Аби Кухафа бар ма дейді. Абу Бакр ғой. Абу Бакр Ибн Аби Кухафа. Абу Бакр бар ма деп айтты дейді. Пайғамбарсам жауап бермеңдер дейді. Араларында Омар бар ма деп айтады дейді Абу Суфьян. Ешқайсы үндемей жауап берме дегенсің жауап бермейді. Болды, осылар өлсе біз алатынымызды алдық. Омар шыдай алмайды ғой сізге. Ей, сен айтқанның бәрі бар дейді анжеп. Сөйлеме деп тұр ғой енді. Омар онда сондай адам ғой қызуған. Ей, сен айтқанның бәрі тірі дейді. Ей, Омар сен де тірісің бе деп айтады. Ей, мен де тірімін. Тірі болғанда да қандай бізден өлгендер жәннаттық болды, сендердің өлгендердің барлығы тозақи болды деп айтады екен да. Олар да тірі деп айтады. Бізден өлгендер де тірі. Аллах Таала Құранда айтады ғой. Алла жолында өлгендерді өлді демеңдер. Олар тірі. Алланың құзырында ризықтандырылуда. Ризықтандырылуда деген аят бар. Сонда жаңағы Абу Суфьян тұрып асқақта хубал асқақта деп тұр дейді ғой жаңағы. Хубал деген қағбаның ішіндегі путтың аты ғой. Жаңа бір иығы жоқ. Ей хубал осындай бізге жәрдем бергеніңе саған шүкір деп жаңағы Абу Суфьян айтып тұр дейді. Сонда пайғамбарымыз мен жауап берсеңдерші деп айтады. Омар тұрып, Аллаху Акбар деп айтады дейді. Алла асқақтасын Алла, Алла ұлы деп айтады екен да.
Sonda Abu Süfyan turup aytat deyt. Ey Omar, bizde Uzza var deyip aytat eken. Senderde Uzza jok deyip aytat eken. Uzza degen Mekkeliktir men Taifistiklerdin tabunatın putu ülken put. Sonda Peygamber salsam jawap bermeysiñer mi? Omar turup aytat deyt. Ey Abu Süfyan, bizde Allah var Allah. Ol bizge kanday keremet kamkorşu deyip aytat deyt. Sonda jağı Abu Süfyan kelip aytat deydi go. Bugün kanday bir kuanıştı jaksı gün Müslümanlardan köp adam ölgen deyip aytat eken de. Ey Omar, jaqında aş bir kel. Bir deñe aytayın dep edim. Omar bardı deydi Abu Süfyan qasına. Eke jazı oqısıp atqandır go. Omar Abu Süfyan qasına bardı deydi. Ey Omar, sen jağı aytqan tiri degenden bär tiri ma şınımen deydi de. Muhammed, Abu Bakır bär tiri ma deydi. Tiri bolganda qanday senin aytıp turğanın barlığını oğıstırğanda estip tur deydi. Ey Omar deydi. Ana İbn Kamiya'ga qarağanda men sağan qattıraq senem deydi. Ana o ötirikşi qoy ol deydi. Ja Peygamber sandı ıyğınan urup Mus'ab ibn Umayr'ı öldürtti. Muhammed öldü deyip ayqaylap jürgen bar qoy. Soğan qarağanda men sağan senem ya Omar deydi. Süytetten istiydi. Abu Süfyan, jaqsı onda kelesi yıl kezdesemiz deyip ketedi o. Ey Omar, kelesi yıl Bedirde däl osınday waqtta kezdesemiz deyip ketedi. Sonda Peygamber salsam Ali radıyallahu anhu aytat. Ey Ali, dereu bulardın artından iles deydi. Barda kör. Eğer de olar atka minip tüyelerin jiberip koygan bolsa, salt kılıp. Onda olar kaytadan oralat nemese Medinaga barat deydi. Al eğer tüyelerine mingesip attarını salt kılıp jiberip koyatın bolsa, onda olar şınımen elderine kayt deydi. Ali radıyallahu anhuların izinen barıp barsa, bular tüyelerine minip attarını jiberip koygan eken. Demek ne? Mekkeye karay kaytıp bara jatır degen söz. Osılayşa sahabalar dereu kıynalıp jatkan sahabalardı izdep soğustun maydanına kirip ketti go. Tiri kalgandarın, tiri kalgandarın jinap alıp kelemiz, emdeyimiz degen maksatpen sahabalar içine kirip ketti. Sol kirgen kezde bir keremet oqiga boldu, biraq ol inşallah kelesi sabahta bolat. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.